Венгері Қалдыгүл Ахметованың әр таңы дайын болған жұмыстарының суретін әлеуметтік желіге жүктеуден басталады. Өйткені істігі оның сүйікті кәсібі. Ине жіпті алғаш 13 жасында қолына ұстаған шебер, жасы 80-ге таяса да ата кәсіптен қол үзбеген. Күні түні тігемін. Балдар ұйықтағанда ұйықтасын деп өз алдыма мына себетім бар машинаның үстінде. Сонымен мыналарды қиямын түнде. Иә. Hiç kimin meşet etmeyi, metrelerimden, kayışlarımdan, 2,5 cm'den istep kıyamın. Buna toylarına gidip kalsam, en kostan bir gün kalp gidiyordu. Yesil dertim olsa, tıkıştı bu oturat. Bu yüzden dolatınem, bu yüzden koyatınem degen deyi de, yanda tırşılıp koy. Jeniz şaru yemez. Bunlarla ine ötpeydi. Ben koldan tıkken gizine, kolma, maşinem tıkken gizine, kolme tıkken de yerler var da, kolma ine kırıp gidiyordu. Bunda da koymayayım, kan şakıtsa tıkaya verip. Ya son gözüm kızıkkan ama şarşap gittim de aytpayım. Şeber kiyizden kiyim keşek pen türlü buyum hazırlaydı. Odan bölek kurak kurap, örmek toqıydı. Bilgen tüygenin endi özgelerge de üretip jür. Qaldıgül aşemen birge tiginçilikpen aynalısıp kele jatkandardың biri Айдынгүл Боранбайқызы. Bul salanın gerekşeligi sol, her şeberdin öz koltanbası var deydi ol. Mınau termi bau deyip aytıladı. Mınau jaŋaşa жақында алдырдым. Бұрын біздер қазық қағып, жыннан ұзақ тоқитын едік қой. Мынадан кейін қайсысы шығады, соның бәрін санап отыру керек. Саннан жаңылсаң, бәрі узор былай дұрыс шықпай қалады. Міне, мынаның бәрі де есеп. Мынау қазақтың осы кезде ұмытылып бара жатқан қосын іздеген кілемін. Міне, мен 40 жылдан бері тоқымаған кілемді осыны тоқып, еске түсіріп шығардым. Дәстүрлі қолөнер мен заманауи бағытты шебер үйлестіре білген зейнеткерлердің қолынан шыққан өнімдерге кейінгі уақытта сұраныс артқан. Апта сайын 70-тен аса тапсырысты жөнелтеді. Мынаны қазір оқушыларға қазір оқушылар үлкен нәрсе құрып отырмайды ғой. Міне мынаны осындай неге құрып, міне мынандай сумкалар жасадық. Оқушыларға үйренуге ыңғайлы былай тоқылады. Шеберлердің айтуынша, қазір еуропалықтар арасында далалық мәдениет пен ескі бұйымдарға және көне заманның киімдеріне қызығатындар көп. Сондықтан олар көптеген жәрмеңкелер мен көрмеге қатысып келеді. Ұлттық қолөнерді барынша насихаттап жүрген тігіншілер жұмыстарын енді шет мемлекеттерге таныстырып қайтуды жоспарлап жүр.